Павлодарда былтыр ғана пайдалануға берілген баспаналардың іргетасы опырылып жатыр. Бұған кәріз жүйесіндегі ақау себеп болған. Бұдан қауіптенген тұрғындар баспанамыз құлап қала ма деп қорқып отыр. Ал қос пәтерлі 22 үйдің құрылысына қазынадан 400 миллионға жуық қаражат жұмсалған. Алайда үйдің сапасы тұрғындардың көңілінен шықпайды. Мәселенің мәнісін тілшіміз Өзгеріс Қуанар біліп келді. Сырты бүтін, іші түтін. Кенжекөлдегі бұл үйлерді солай атауға болатын сияқты. Өйткені кәріз суы құбырға емес үйдің астына құйылып жатыр. Салдарынан баспананың іргетасы опырылып кеткен. Көп балалы ана Алмагүл Балғынбаева бұл үйді мемлекеттік бағдарлама бойынша алған. Алайда сапасына көңілі толмайды. Канализациямыз сасып жатыр. Суымыз фундаменттің астына кетіп барады. Стенкаларымыз тоқ соғады. Өзіміз мында тұруға уже қорқамыз, рас айтсам. Қабырларымыз құлап қалады деп қорқамыз. Тұрғындардың айтуынша үй өте сапасыз салынған, қыста жылыту мүмкін емес. Есік терезеден аңыраған желден жаққан от далаға кетіпті. Сондықтан да көпшілігі бұл баспаналарды қыста тастап кетуге мәжбүр. Берілген үйлер сапасыз, ешқандай талапқа сай емес. Үйлер зәк, сырыс, одан бөлек жаңағы свет мәселе, үйдегі токтар өзінен өзі тұтанып жанып кете береді. Себебі су өтеді. Өткенде жаңбыр жауған кезде кәдімгі анау токтың жүретін жерлерінен су өтті. Мына терезенің алдынан күнде су деген енді ағып тұрады. Сығып аламыз оны күнделікті. Анау жел болған кезде үйдің ішінде желдің даусын көріп адам шошиды. Ал тұрғындардың жергілікті билікке деген өкпесі қара қазандай. Мәселесін айтып бармаған жері қақпаған, есігі қалмаған. 9 ай болды, мүлдем түк істемейді. Екі рет приемда болдым, Ержан Иманзайповта. Бір рет Кенжекөлге келгенде приемда болдым. Нақты маған сөз берді. Уайымдама бауырым, бүкіл мәселелерді шешіп береміз. Түк орындалған жоқ, түк істелінген жоқ. Әкімдік мәселеден хабардар. Үйге қайта жөндеу жасау үшін тәуелсіз сарапшылардың көмегіне жүгінбек. Повторное обращение граждан было принято решение о привлечении независимого эксперта. Біз бұл үйлерге жөндеу жасау үшін тәуелсіз сарапшыларды тартпақшымыз. Осы айда олар өз жұмыстарына кіріседі. Сарапшылар әр баспанаға қандай жөндеу жұмыстары қажеттігі туралы шешім шығарады. Осы қорытынды бойынша біз жобалық сметалық құжаттама жасаймыз. Ал нақты қашан жөндеу жасалатынын айта алмаймын. Экспертная организация. Сапасыз баспананы әкімдіктің қалай қабылдап алғаны белгісіз. Белгілісі қос пәтерлі 22 үйдің құрылысына қазынадан 400 миллионға жуық қаражат жұмсалған. Енді бұл үйлерді қайта қалпына келтіру үшін тағы да қомақты қаражат қажет. Өзгеріс Қонар, Арман Екуов, Ертіс Ақпарат.